Құрметті ата-аналар, Нұр-Сұлтан қаласы әкімдігінің Кемел Ақышев атындағы нөмір 69 мектеп гимназиясы оқыту сапасын арттыру мақсатында барлық тілек білдірген оқушылар үшін ата-аналарының өтініші бойынша жазғы мектеп ұйымдастырылатындығын хабарлайды. Мұнда оқушылар білімдегі олқылықтардың орнын толтырады, командалық оқыту дағдыларын игереді, оқуға деген ынтасы артады, өткен оқу материалдарын сапалы игереді. Жазғы мектепте үйірмелер, домбыра, шахмат, дебат қозғалысы жұмыс жасайды. Сонымен қатар оқушылар табиғат аясында спорттық шаралармен айналыса отырып, салауатты өмір салтын ұстанады. Жазғы оқу бағдарламасы оқушыларға ыңғайлы болу үшін жан-жақты қарастырылған. Жазғы мектепке келуге шақырамыз.